Nur Otan partiyasının jumısı kay bağıtta örbüü kerek? Partiyadagı özgerister nege alıp kelüü mümkün? Ошо жана өзгө де маселелерди талкуулоо үчүн саясаттанушу Бекнур Досжан биз менен байланыста. Кеш жарык, Бекнур мырза, президент Nur Otan өзүнүн әлеуетине сай кыймылдай алмады. Партияда элге бедели бар адамдар аз деди. Энди партия халыктын сенимине кирүү үчүн кандай жумуштар жасоо керек? Albette bugün öte kızık siyas oldu. Negizi onun bärin tezisini biz zerttep karadık. Bu jerde birinciden her partiya, her siyasi partiya negizi halkpen jumıs isteu kerek. Körüp tursunuz, kantarda mınandai jagdaylar boldu. Osu kantardagı bolgan okuygalardın ozun bäri bizim mına biz älümet, biz mına koğamnın kınası. Sonduktan partiyalardın da buna kınası bar dep oylaym. Sonduktan negizi mına eng ülken partiya, negizi halkka jakındap халыкпен бирге жумуш деп және де негізі мына партияға партияның ішінде көп мына белсенді танымал адамдарды алу керек деп ойлаймын. Сол енді бір ол бірінші бір қадам. Екінші қадам негізі саяси реформа болу керек. Негізі мысалға қазір мына саяси тізім дейді ғой, партийный список, яғни ол меніңше дұрыс емес сияқты көрінеді. Бұрын есіңізде болар adam adına diktiğim oldu. Niye ki partiyada partiyada müşterisi olmayan adamlar aslında seyahat katışın mümkünlük oldu. Kazım onda mümkünlük yok. Sonuçtan sonda mümkünlükte kaytaradan kaytar olarak diyorum. Solda ol, ikinci adam diyorum. Jenemler bugün prensiden sundu. Birinci adamlar bolat. Bırak niye ki z birinci den mesela eğer partiye halka жақында болу керек, халықты бірге жұмыс істеу керек және халықты мониторинг етіп, мысалға, әр ауданда, әр ауылда партияның дәрежесі өте жоғары болу керек. Қазір ондай жоқ. Президент менің төраға болуым уақытша, менің партиядан тыс болғаным жөн деген пікір айтты. Тіпті бұл мәселе күзде шешілуі мүмкін деді. Бұндай шешім қоғамға не береді? Саяси бәсекелестік. Мысалға, таза тең саяси бәсекелестік беретін ойлаймын, өйткені әр партия тең болады. Әкім болсын, кім болса да, оларға негізі партияның мүшесі болудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Негізі чиновник болсын, президент болсын, олар партияның мүшесі, яғни оның өкілі болудың қажеті жоқ. Сондықтан ол партиядан тыс болған деген өте дұрыс шешім деп ойлаймын. Жақсы, уақыт тауып пікір білдіргеніңізге рахмет.